Бала саны 8-ден көп болған отбасыға төленетін жәрдемақы биылғы жылдың 1 қаңтарынан бастап есептеледі. Заң қабылданған соң төлем айырмасы қосымша беріледі. Мәжіліс арнайы заң жобасын қарауға алды. Себебі қазір бала саны 7-ден көп болса да артық сома қосылмайды. Жәрдемақы 74 000 теңгеден аспайды. Отбасында бала көбейген сайын жәрдемақы да өсуі керек. Бұл халықтың қалауы, депутаттардың талабы. Алайда қазіргі қолданыстағы заңда ол жоқ. Яғни есеп 7 перзентке дейін, ал одан кейінгі балалар ескерусіз қалған. Мұны депутаттар өңірлерді аралап, жұртшылықпен кездескенде көкейге түйген. Енді осы олқылықтың орнын толтыруға кірісіп кетті. Комитет заң жобасын жұмысқа алуға дайын. Бұл заң жобасын депутаттар өздері әзірлеп шыққан өте қысқа уақытта. Елімізде қазіргі күні солтүстік Қазақстанда бір семья бар. Ол жерде 15 бала кәмілет жасқа толмаған және студенттер 23 жасқа толмаған семья бар. Мен соны айтқам. Егер сол кісіге осы заң қабылданса 159 мың шығады. Себебі депутаттардың ұсынысы әр балаға 10600-дан шектемей жалғастыра беру. Сондықтан депутаттар созбалаңға салмай заң жобасын шұғыл қабылдамақ. Тағы бір ерекшелігі жәрдемақыны беру мерзімі құжат күшіне енген күннен бастап емес, әдеттегідей бұл жолы басқаша есептеледі. Бұл норманы 1 қаңтардан осы жылдың енгіземіз деп ұсындық. 2 айға мына қаңтар заң қабылданғанша дейінгі айға қосымша төленетін болады. Жалпы елімізде 8 немесе одан да көп баласы бар отбасылар саны 2,5-ға да жетпейді. Нақты айтқанда 2451. Сондықтан бюджетке үлкен салмақ түспейді, дейді депутаттар.